Бәріңізге сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Дейлин. Достар, қалайсыңдар? Және де бүгін менің қасымда Айшуақ. Және менің қасымда Дейлин. Короче, бүгін бәріңізге сәлем, қалайсыңдар? Тақырбас челлендж деп па? А. Дейлинді бүгін тақырбас қыламыз. Короче, бүгін бізде мынандай челлендж. Менің артымнан мінекей папкамен мынандай дроп беріп көріп тұрсыңдар. Қазір мен сіздерге көрсетіп кетейін. Так, сразу лайктан басып каналға тіркеліп отырың. Осындай папка жасадық. И осы папканы Айшуақ екеуміз өтіп жабысатын боламыз. Бірінші папканы өтіп ана жаққа дейін жету керек. Короче, мына жақтан мынаның бәрін өтіп, мында слаймнан секіріп, мында түсу керек болады. Ал екінші, мына дроп беріп, короче, мынандай үсті бұлттан асып кеткен, ана суды көріп тұрсыңдар ма? Бір блоктық. Короче, мінекей мынау бұлттан да асып кеткен. Е, анау деген, короче, өйтіп ұмытпай ақ қояйын. Так, мында спаун поинт, мында телепорт. Мінекей өстіп телепорт етеміз да, ана затқа түсу керек, суға деген, короче, өстіп секіріп, примерно. Бағана мен екі попыткадан түстім осыған. Мә, түспей қалдым мен. Короче, осыған түсу керек боламыз. И кім ұтылады, достар, короче, жабысамыз, кім ұтылады, соның шашын тақырбас қылып алатын боламыз. Яғни Дейлиндікін тақырбас қыламыз, достар. Армандапсың. Короче, достар, давайте осы тұрғанда дәл қазір лайктан басып каналға тіркеліп кетейік. Инстаграмға тіркеліп кетің. Білмеймін. ВК. ВК-ға тіркеліп кетің. Мына оранжевыйға тіркеліп кетің. Деп па. Короче, лайктан басып тіркеліп кетің. Так, бастаймыз да? Дайынсың ба ұтылуға? Бастасақ, бастасақ. В смысле ұтылуға? Сен ұтылуға дайын шығарсың. Так, game модтан шыға бер не де болса. Так, хопа, game mode S. Эй. Так, так. А, game доп деп жазып ғой. Так, мұнда спаун поинт қоямыз. Дайынсың ба? Дайын. Так, екеуміз бір орында тұрайық. Бір екі үшке резко жүгіреміз. Тоқта. Бір. Екі. Үш. А, кет, кет, кет. Ай, ой, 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 асыққан шайтан істейді. Достар, еще мында бір он екі екі де бар ғой. Итеріледі бар ғой. Итеріліп кетеді. Асыққан шайтан. Так, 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 маған ұзап қайттан міну керек. Так, хопа, хопа, хопа. Но асықпай бар ғой. Уже ана жаққа өтіп кетті. Ишак, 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 ишак. Тұса мен қалып баратым. Так. Хопа. Екінші рет құлап кеттім мен деген. Жо, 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 жоқ, достар, мен тақырбас болғым. Айшуақ, тоқта. Біз олай келіспедік қой. Видеоның алдында не дедік? Сен тақырбас боласың дедік қой. Мә, тағы құлап қалдым мен, достар. Ё-моё. Ондай ешқандай келіскен жоқпыз. Е. Так, хопа, хопа, хопа. Мына өте алмай. Мә, мен деген тупить етіп шетке секіріп қойдым. Мә, сен келесің мына жақта, мен өте алмай. Қайттан басындамын мен деген. Неге, достар, мына түбі асықпау керек еді. Голем не қылып жүр үйдің үстінде? Айттым ғой саған, асыққан шайтан деп. Так. Мен бірақ мына жақта сен жақындаған кезде асығамын деп. Е, по идее негізі оқтан ше, разгонмен өтсең өтесің. Опа. А, басына өтесің. Так, ашық құлап кетті. Так, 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 так. Мына жерді міне алмай жатсың мамандан бері? Иә. Мәш қатайып тұрып құлап қалмай. Сен ана төрт блоктық жерді міне алмай жаттың ғой, мен бір блок өтіп кеттім. Кетші. Мә, стеклоға кетіп не істейміз? Спаун поинт ойнаймыз ба или басынан бастаймыз ба? Құлақ болса. Спаун поинт дейсің ба? Стеклода. Басынан да мынау кішкентай жер ғой. Құлақ болмайыншы. Ё-моё, достар, мен құлақ болдым, енді қайтадан басынан өту керек. Ана стеклодан құлақ болдым. Стекло қиын бар ғой. Қиын ба не? Е. Түсіп кеттің ба? Так, так, так. Айшықтың артынан қуалаймыз, достар, қуалаймыз. Время денег дейді. Так, хопа. Досты күте тұр. Мә, ана жерде не құлап қала беремін мен? Әкең, әкең, әкең деген жер екен. Так, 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 так. Хопа, хопа. Негізі мен асығып жатқаннан сияқты мына түрі бар ғой. Бірақ асықпасам тек осып кетсең не істеймін мен? Тақырбас боласың. Е, достар, ойлап қалмаңдар, шын өмірде тақырбас қылып тастайды деп жүр Майнкрафтта. Так, хопа. Негізі бар ғой, осы бастың қасына спаун поинт қойып аламыз да. Не үшін? Қиын ғой ары қарай. Давай сөйтейікші. Да, қойып ал. Қойсақ қояйық. Әйтпесе екінші левел қиын болады, ё-моё. Так. Ей! Так, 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 так. Сен өтіп кеттің ба? Арама. Қайттан стекло, достар. Хопа. Ой. Хопа, мә, мана осы жерде құлап едім. Так. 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 Мә, ана слаймды тупить етпеу керек. А, все, мен өттім, айшақ. Все, достар. Все, кеттік. Бірден әлі ма? Так, достар, айшақ өтіп жатыр. Так, мында спаун пойнтіміз қоямыз. Давай. Бірден әлі ма? Көрейік бұда кішкене Сен не айшақ. қылдың е? Менің Айшақ. спаун пойнтымды сен қойып жібердің ба? Мә, тупой. Қайттан қойып ал өзіңе. Қайттан қойып жібер өзіңе. Все, болды. Давай өтсе не болды? А, Мына жақтан өте алмай қалдым. несіне міне алмай жатсың, оңай ғой. Давай мін. Мінсей. Не ол, айшақ, че-то деген нуб болып қалыпсың ғой. Ош, мынау, мініп жатыр, все, мен. Мә, мында тп етсем, сен де тп етсе ме екен? А, все, етпейді екен менің өзім. Достар, енді маған ана дроп беріп суға түсу керек болады. Мә, давай, давай, давай. Мәш. Так. Құлап Так, қалдым ба не? Иә. Так, тағы тп етеміз, достар. Так, мына суға түсу қиын негізі бар ғой. Килл. Килл әкес. Не алды? Не алды? Не қылдың? А, Арам, бір попыткадан түстім ба не? екі попыткадан. Че там? Құр бар. Тақыр айшақ. Тақыр Тақыр емес, үшінші бір бола бәле ма? қосса. Болмайды мынау, үшінші бір бәле қосу керек. Жо, давай, достар, күтейік. Айшақтың өткенін күтейік, мынаны енді до конца өту керек правила. Жо, сен тоқта. Мен ұтсам Болмай да ма тақыр осы шынында ма? Боласың. Келісіп қойдық, мен Болмай. видео түсіріп жатырмын, салып жібере саламын. Айшақсың бәрі қатын деп сені отписаться етті. Удалить ете сал видеоны, өшір. Қой. Удалить. Камера вырубай. Давай, өтіп тастар. Тақыр осы ғой жынды ма? До конца өтуің керек Тақыр. айшақ мынаны. Мақұл, өтін, өтейін, өттім делік, маған тақыр осы ғой мен бірақ. Айшақ, келістік біз. Бәрібір маған. Келістік біз. Ей, тақыр осы ғой мен жынды ма? Келістік деймін біз. Қайтейін келіссек? Не қыласың бір жерге міне алмай? Мен Дейлин видеосында келіспін деп тақыр осы болып кетті дейтін шығармын. Е? Не? Боласың. Біз келісіп Болмаймын, қойдық. құр бар. Келісіп Бәрібір қойдық маған біз. келісім шарт. Қағаз жүзінде емес қой ол әшейін. Ауыз жүзінде ол. Подписчиктермен ұялмайсың ба? Мен салып жібере саламын. Жоқ, ұялмайсың ба оны? Өшір. Қуады екен ғой. Өшір. Болмайды тақыр бас достар, ма. Сендер мысалы тақыр бас болар мен достарыммен спорласың да өте алмай қалдым. Видео. Олармен сен? Мен видеоға Ей, жоқ, тоқтасай. Сен тақыр бас болдың бе? болатын едім. Видео А мен түсіріп. болмай. Сен де менің орнымда болғанда түсіріп алып салып жіберетін едім. Е, мынаны Адель шығар мынау. Давай мен шаш алатын машинканы дайындай берейін ба? Дайындашы болды. А, давай өт сен. Не Дайында. қылдың мына? Оп оңай затты өте алмай. Мынаны. Оп оңай затты өте алмай не қылып жатсың? Бір түрлі. Қара, қара, қара. Мастер класс. Жоқ. Опа деп құлақ баласың. Так, достар, қазір короче кішкене көрейік Айшақтың өткенін. Давай. Сосын тақыр бас қылдырамыз бұл бәлені. Давай, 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 мен пока қызыққа достар. Мынаны бір дроп беріп тағы өтіп көрейінші. Ей, жоқ, болмаймын мен тақыр бас. Мәш, тағысына өтіп қалдым. Боласың? Тақыр бас боламын ба немен сонда? А, душе күлетін болдық достар қазір. Иә, тақыр бас болсам қалай болады екен? Өмірімде тақыр бас болып көрмеген ғой мен. Боласың. Шын өмірде болып жатқан жоқ, майында боласың. Жоқ, Майнкрафтта болғанда да, Майнкрафтта. Я хотя Майнкрафтта бір күнде өшеді шаш деген. Бір ұйықтап түссең болды. Оп, Че там, боламын. аламыз да? Ал. Жүр, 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 кеттік. Болды, тастай сал, до конца өтпей ақ қой. Мә, мынау, мынау Братан. саған керек болар, мына екеуі. Может, не надо? Киіп ал, тақыр бас басыңа керек болады. Может, не надо? А, гитараңды ойнап жүріп кеттік. Все, болды, кеттік. Кеттік. Қазір короче, мен деген Айшуақтың шашын алып тастаймын, жүре үйге. Так. Жоқ, сен емес, өзім алып шығамын. Жо, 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 мен алам. Ей, жоқ, ваннаға кіремін де лезвиемен тықырлап тастай саламын. Сөйтесің ба? Сөйтем болмайды мынау. Лезвиең бар ма Сен- қасыңда? Тұрған шығар мына раковинада. Мына шкафтың ішінде тұр ғой міне. Давай, Өйткені флешті Давай. қағып кеткен. Достар, есікті жауып қояйық. Көрейік қазір Айшақтың шыққан. Так, Айшақтың тақырып түрін көретін боламыз. Ойбай, басым. А, басым тіліп алдым ғой. Тупой айттым, машинкамен өзім алып берейін деп. Күт, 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 сәл қалды. Мынаны қырып тастадым полностью. Так, бір минут. А, басым, басым, басым. Ал достар, бүйтіп әдемі болып камерамен ескі қарап бірінші Айшақ шықты. Все. Дайынсың ба? Шықсай. Не? Шешіп алдың да. Не? Айнадан көрдің бе өзіңді? Көрдің? Жарасып тұр ма? Бізде ванныйда айна жоқ қой. Жарасып тұр ма оған қазір? Айна тапшы. Айна бар еді ғой, айна алшы. Айна болғанда телефоннан көріп қойдым үш. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Айна, тоқта. Айна жоқ па ем ғой? Айна ма болу керек по идее. Қарашы. Творческий өтті алшы. Телефоннан кішкене өтті ғой достар, мынаған қарашы шашын. Че там тақыр? А, шалбаннан бүйтіп беріп. Мен бөлмемде айна бар ғой. Так. Қоя салшы бұл. Че там? А? Че за фигня? Мен қаяқтамын? Айнадан көріп тұрмын ба мен? Мен өзім көрмейдім. Мен сені көріп тұрмын, ем ғой. Шашын қараңызшы. Тағы басты. Кете болды, құрар. Сопақ, колобок. Я, өседі ғой, не болды? Болды. Мына артындағы плашыңдағы шашыңды қара. Сағынып атсың ба? А. Қарашы маған, кән маған қарашы. Қой, баға кішкене нормально болып ал, шашың өскенше мен барып деген видео монтаж жасап, тақырбас. Құрор, осының бәрі сенің видеоң үшін. Бопты, молодец, герой. Отсың ғаш углда, тақырбас. Жоқ, алды. Шашың, плашындағы түрі әдемі. Урод болып қалдың. Қызыңа жіберіп жем. Құрор, қызым жоқ мен. Так, короче, көріп тұрсыңдар не болғандан шашыны. Так. Так, короче, сіздерге видео ұнады деген ойдан бір осындай зат болды. Мана дроп берді ана жаққа екінші, үшінші попытканы түскеніміз шок болып қалғансың ғой. Сіздермен болғанмен Дейлин, достар, короче, бір осындай видео болды. Ана Айшақ тақырбас болып қалды, ё-моё. Ну, давайте, достар, ұнаса лайктан басың, каналға тіркеліңіз, сау болыңдар.